бар өзіңізге қойылатын. Ойбай, мына орындықтар. Орындықтарымыз ойнап кетіпті. Ойын ойнаймыз деп, ойын сауық тойлаймыз деп. Қадиша, қалайсыз? Жақсы. Көп болды, ортаға шықпадыңыз, сіздің таныстығыңызда бір жұмбақ болып кетті. Тияна ханым, мен өзім түсінбей қалдым, шыны керек. Не болып кетті, қайда кетіп қалды? Бізде алдында осыдан бір жарым апта бұрын кездесу болды. Алдына мен енді арамызда бір кикілжің болып жерде кейін барып шештік қой оны. Сол кезде біз кездесуде отырған кезде бәрі нормальный болған тұғын. Кәдімгідей сөйлесіп, әңгімелесіп, нормальный келе жаттық. Содан кейін енді сені үйіңе шығарып салайын дегенде машинада бізде қайттан сондай бір кикілжің басталды. Андай да, Диана ханым, көзінен тіке қарап отырасың ғой адамның, енді тыңдағың келеді деген сияқты әңгімесін. Қарап отырсаң, не үшін маған қарап отырсың деген сияқты, сондай бір дөрекілік. Мен жарайды деп төмен қарап отырсам, неге маған төмен қарап отырсың дейді. Жақтырмай отырсың дейді. Машинада мен кәдімгідей, мен Диана ханым шынымды айтайыншы, бейбарыстың алдында шынымен де сабырлы болуға тырыстым. Өзімді енді қыз болып өзім сезім көрейінші жігіттің қасында деп ше, сөйлемей, үндемей, сөзін бөлмей, сөйлеп, қандай әңгімеде айтса тыңдап деген сияқты. Бірақ сен мені жақтырмай отырсың дейді да. Сызылғаның маған ұнамайды дейді. Алдында өз айттым, мына жерде ұрсасың деді. Енді сызылып отырсам, сен неге сызылып отырсың, мені жақтырмай отырсың дейді. Мен түсінбей қалдым, сол жерде бізде ұрыс пайда болып, екеуміз кәдімгідей кішкене сөзге келіп қалдық. Бізде мынандай да, отношение қанша болды бізде? 1 ай болды ғой. 1 айға созылып. 1 ай болып кетті ғой кәдімгідей. Мен де сұрайды да, көп сұрақтар келді, Бейбарыс туралы Инстаграмнан да сұрайды, Бейбарыс қайда, үміткерің қайда деп. Мен өзім түсінбеймін. Жоқ, қандай да, кішкентай балалар болады ғой, ренжіп қалатын. Сондай да, маған ондай отношение керек емес екен. Және біз де көп мәрте шақырған едік, жұмысы өте сондай ауқымдары көп сияқты. Қосамайды. Енді ол ұрысты не үшін бастады деп мен енді до конца қасына тұрдым ғой, енді шешіп алайық деген сияқты. Соңында, тұрады да, бұл танысты құтайды, мен кете берем дейді ғой. Соңында. Мені ашуға кәдімде шақырып тастағанда, ана жерде кәдімде мен агрессия тұрмын да, тұрды да, бұл танысты құтайды, мен кете берем, мен жұмыстарым бар дейді. Мен түсінбей қалдым. Мәссаған. Шок болып қалдым да кәдімде. Сонда сіз мені әдейі осылай ашуландырып келіп, просто сонда мен айттым, осыған жеткізгіңіз келді ма дедім да, таныстық тоқтауына сонда себеп таппай тұрдыңыз ба дедім да мен. Үндемей тұрды да, машинасына отырды, кетіп қалды. Сонда сыртта өзі таныстықты бірінші болып тоқтатып тастады. Өзі тоқтатты. Қызық. Ал телефон арқылы байланыста жоқсыздар ма? Мүлдем хабарласқан жоқ, Диана ханым. Мүлдем жазған да жоқ, мүлдем хабарласқан да жоқ. Ешқандай үн-түнсіз кетті ғой. Қош келдіңіз, жайғасыңыз. Ассалаумағалейкум, қайсыздар? Саламатсыз? Наурыз құтты болсын. Келіп жеткен жаңа жылымыз. Үлкен мейрамдарыңызбен. Қалайсыз? Сізді саған ұстап қалу қиын болды ғой? Жоғалтып алды, Жұмыс көп. Ол да бар. Қызымыздың майысқанын да жақтырмапсыз, ұрысқаны да ұнамады. Таныстықты да тоқтатыпсыз, сыртта неге үйттіңіз? Енді алдыңғысында бір көрейін дедік қой, енді сөйлесіп жалғастырып, дұрысынан бұл әңгіме болып кететін жар деп. Әңгімеміз негізінде тоқтатесін дегенде жараспады. Менің де кінә бар, енді қазір айтып отыр ғой, мен шынайы қазір Қадишадан кешірім сұрағым келеді, сонша жыны шыққанына, сонша уақыт өткізгеніне, маған деп сонша уақыт бөліп, біраз ашушаң болып. Басқа еш нәрсе емес, бұны кінә өзімнен кешірім сұрайым. Артық еш нәрсе де айта алмаймын бұл жерде саты. Шынымен. Айтайын десең... Әңгіме көп дейсіз. Әңгіме көп, негізінде. Осы жерде тыныш қана кінә менен кешірім сұрайым. Уақытын алғанына, жын шығарғанына. Сонда не болды? Сізге не ұнамай қалды? Не үшін басты себеп бар ма? Әлде жоқ па? Әлде жұмыстан бөлек бір жұмыс деп аталатын қыз тауып алдыңыз ба? Жоқ, қыз жоқ, қызда емес, ода емес, дым жоқ ода. Еш нәрсе айтпақ қой, Диана ханым. Бұл жерде мен кінәлімін, кешірім сұрайым. Сен кешір алса кешірсін, кешір алмаса мен зорлай алмаймын. Сол басқа еш нәрсе емес. Ерсі? Мен бұл жерде Бейбарысты түсініп тұрмын, қош келдіңіз. Қадишаның бізде мінезі кішкене ауыррақ сияқты.
И ондай отношенияда Хадиша кішкене түсе білсей сен деген ұрыса берме. Жоқ. Сен мінезіңді басуың керек деген де ма? Бұл жерде ол ұрысқан жоқ, басқа нәрсе емес, просто әңгімеміз жараспады болды. Ұрысқан жоқ, бұл жол ешқандай болған жоқ шыны керек. Солардың бәрінен өткеннен кейін ғана сіздер жұп бола аласыздар да просто. Иә. Ондай сломаться етіп кетіп аласыздар да сіздер. Жоқ, ерсі, наоборот, мне кажется, Хадиша алдында ұрысқаның ұнамайды дегеннен кейін сызылып қалды, кішкене өзгеріп жатыр да, наоборот, бірақ қалай өзгерсе де Бейбарысқа ол нәрсе ұнап жатқан жоқ. Өйткені мәселе жалпы адамда ғой, адам ұнамайды. Диана ханым, адам өзгеру деген тақырып, адам қалай өзгереді деймін да, мысалға сонша жыл қалыптасқан адам бір жігіт үшін бір аптаның ішінде сол кезде ол железобетон маска киіп ала ма? Өзгереді адам негізі. Қалай өзгереді ол? Жақсы көрген адамыңа жақсы көрген адам. О, дұрыс айтасың. Жақсы, бұл жерде махаббат жоқ қой. Жоқ, Нұрлы Сұлтан, андай ғой, адам өзгермейді, Хадиша 24 жыл бойы осылай келе жатыр ғой. Просто мынандайда ортамен, достармен басқаша араласады да қыз деген. Ал жігітке келген кезде ол басқаша сөйлейді. Сол нәрсені айтып жатыр. Ал біз Хадиша мына жерде ашуланып, айқайлап, достарға осылайынан ауыр сөйлейтіндерін көреміз ғой. Ал ол өзінің жігітінің қасына келгенде ондай болмайды. Ол сызылып, кәдімгідей Хадишадан нәзік қыз болмай қалады. Сол жағын түсіндіріп айтып жатыр. Бейбарыс, қош келдіңіз. Негізінде басында келгенде мен сізге білмеймін, бір сенбеп едім. Дәл сол келген сияқты. Жай ғана сіз осы жерге бір кіріп кете салайыншы деген ниетпен келген сияқтысыз. Бастан сізден көрініп тұрды, Хадишаға деген ешқандай сізде жылулық та болған жоқ, ешқандай ұнату да, ешқандай қызығушылық та болған жоқ. Айза? Негізінен менде қазір ешқандай бір реакция, эмоция көріп тұрған жоқ. Шынайылық жоқ, как будто все фальшиво, наигранно болып тұр сіздің тарапыңыздан бір қызығушылық, ұнату, мүлдем ештеңе, жай ғана кіре салам дегенде, ой, және де мен деген ойлаған едім, осыған дейін мүмкін енді бір шанс беріп көр. Мен өзіне де айтқан болатын Хадишаға, шанс беріп көр, қатты ашуға берілме, эмоцияға берілме деп айтқан болатын, бірақ деген енді ештеңе шықпайтын көрініп тұр. Жалпы не үшін келдіңіз? Тіркеле сұрақ қояйыншы, ұнай ма сізге қыз? Қыз ұнайды. Просто алдында келген кезде сұрақ қойдым сізге, тоже тікелей сұрақ қойғанда ұнай ма дейсіз, айттыңыз, қыз ұнайды дедіңіз. Ұнаса қайда нәтиже, қайда итог, қайда ұнаса? Тағы да ұнайды дейсіз да, жай ғана бет қоя саласыз. Ұнаса бірдеңе істемейсіз ба? Дым жоқ қой. Айтыңыз, айтасаңызшы, ұнамайды, мен кете салайын деген сияқты. Жоқ, Айзам мына жақта тағы да ұнайды, деп айтып отыр, бірақ деп отыр, сен сөзін бөліп тастап отырсың, айта алмай отыр ғой, айтқысы келіп отыр. Сәл сөз беріп көрейік те алдымен. Бейбарыс. Мен негізі алдында сауалдасқым жоқ, негізі өзі көп сөзді сөйлеп бар ғой, шыны керек. Өзіңіз ойларыңыз өздеріңізде. Жоқ, Бейбарыс, қараңызшы, сіз де ұнатамын деп айтасыз да, бірақ кездесуге шақырмайсыз, эфирге келе саласыз. Неге олай? Кездесуге шақырмайсыз, енді мен уже сол кезде кездесуге шақырдым. Сол кезде тоқтағаннан кейін, одан кейін жолыққанымыз біздің аяғы дұрыс аяқталмай қалды, сөз тарамыз дұрыс келмегеннен кейін ары қарай тағы жолығып, бұл кісінің нерві, менің нервім, бұл кісінің нерві, зачем деймін да. Эфирге келетін уақыт болмады. Мен ертесін-ақ келе салатын едім негізінде. Мен действительно уақытым болмады. Жұмыстың көптігінен. Иә. Және тіпті Хадишаға сыртта тоқтата салдыңыз, одан кейін хабарласқан жоқсыз. Таныстықтың тоқтайтыны белгілі сияқты. Хадиша, айтарыңыз бар ма Бейбарысқа? Рахмет келгеніңізге, бірақ өмірде кішкене более серьезно болыңызшы қызға келген кезде, хорошо? Болды, рахмет. Сіздің айтарыңыз бар ма Хадиша сұлуға? Тек кешірім сұрау, болашақ жағын табуына, өзінде ойындағы армандағы жігіт табуына, басқа ешнәрсе емес. Басқа ешнәрсе емес. Таныстық тоқтады ортақ шешіммен. Рахмет Хадиша, рахмет Бейбарыс, келгеніңізге, осылай елдің алдына шығып бір ауыз айтып кеткеніңізге де рахмет. Сау болыңыз, шығарып салайық.